Словакиялық спортшы Борис Аравец өз өмірін қатерге тігіп, қауіпті трюк жасады. Бірақ іс жоспардағыдай болған жоқ. Борис терең дем алып, сенімді түрде су астына сүңгіп кетті. Жігіт келесі мұз шұңқырына қарай су астымен жүзіп барады. Басында бәрі ойдағыдай болып көрінді. Борис бірнеше метр қалғанда су астына бағдарсыз қалып, нысанаға жете алмай адасып қалды. Мұны байқаған команда мүшелері жігітті шығарып алу және жол көрсету үшін мұзды оюға кірісті. Бірақ бұл спортшыға көмектеспеді. Команда мүшелері не істерін білмей сасқандарынан үрейге бой алдырды. Бірақ Борис өзін сабырлы ұстады. Өйткені ол стресстік жағдайларда ақыл-ойды бір қалыпта сақтау маңызды екенін білді. Бақытымызға орай алдын ала дайындалған жігіттер жақсы дайындық көрсетті. Бориске судан шығуға көмектесу үшін қауіпсіздік арқандарын пайдаланды. Ешқашан, ешбір жағдайда